Қазір бәрі жаңа жылға дайындалуда, бірақ алдымен жыл дегеннің өзіне деп сұрайықшы. Егер мәдениет пен тарихты ескермесек, онда жыл бір физикалық дене өз орбитасымен екіншісін айналып шығатын уақыт кезеңі. Сондықтан жердегі айды ай жылы деп те атауға болады. Жердегі жылдың өзіне бірнеше түрлі анықтама беруге болады. Жыл дегеніміз жер бөлігі көлбеулігінің күнге қатысты дәл сондай бұрышқа қайтып келуіне қажет уақыт. Бұл тропиктік жыл деп аталады. Немесе күннің артынан дәл сол жұлдыздарды қайта көре алатын уақыт. Жұлдыздық жыл, немесе жердің эллиптикалық орбитасы прецессияға ұшырайтындықтан, оның күнге барынша жақындаған сәттер арасындағы уақыт. Бұл аномалистік жыл. Әрине, бұл үш жылдың ұзақтықтары сәл өзгеше, бірақ біздің күнтізбелік жылымыз тропиктік жылға негізделген. Өйткені оның ұзақтығы жыл мезгілдерінің ауысуында анықтайтын жер білігінің көлбеулігімен анықталады. Жерлік емес жылдар да бар. Меркурий жылы 88 жер тәулігіне тең, Нептундікі 165 жер жылы, ал галактика жыл, яғни бүкіл күн жүйесі, құс жолын бір айналып шығатын уақыт, шамамен 250 миллион жер жылындай. Бірақ галактикалық жылдың бәрі мұндай ұзақ емес. Жұлдыздардың құс жолы ортасындағы супермассивті қара құрдымда айналуын қараңыз. Қара құрдым көрінбесе де, небәрі 10 жер жылында айналып шығатын жұлдыздарға қарап, оның бар екені анық. Астрофизиктер тіпті осы жұлдыздардың орбиталары бойынша қара құрдымның массасы 4 миллион күндікінде екенін есептеп шығарды. UCLA галактикалық орталығына Гавайдағы Кек обсерваториясы көмегімен өткізген қара құрдымдардың ғажайып зерттеулері және алынған суреттерді жұртшылықпен бөліскен үшін зор алғыс білдіремін.